Белсенді жастар өлкетанушы журналист Қазбек Құттымұрат ұлымен кездесті. Емен жарқын жүздесуде ғалым қазақ баспасөзінің тарихынан сыр шертті. Мазмұнды шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған. Қазақ баспасөзінің тарихы Жайық өңірімен тікелей байланысты. Аймақта мерзімді басылымдардың алғашқы қарлығаштары Қазақстан, Ұран, Дұрыстық жолы сияқты газеттер жарық көрді. Кеңестік идеологияға қарамастан басылым беттерінде қазақ халқының тұрмыс-тіршілігі мен арман-тілегі айқын жазылды. Соңғы жылдары ғалымдар тұңғыш газеттердің тарихын түгендеу бағытында елдегі және ресейдегі мұрағаттардан деректер іздеген еді. Зерттеу жұмыстары жемісін берді. Ең бірінші Қазақстан атауын қолданып ресми түрде айналымға енгізген тарихи өзі. Біздің өңірмен тікелей қатынасы бар, сондықтан бұл жағдайды біздің студенттер біліп жүргені дұрыс қой деп осындай әңгіме жасадық. Зерттеу жұмыстары нәтижесінде қазақ баспасөзінің тарихы жөнінде 6 кітап шығарылған, яғни Қазақстан, Ұран, Дұрыстық жолы, Қызыл ту, Құшқын газеттері туралы арнайы жинақтар қалың оқырманға жол тартты. Омар Қараштың өмірі мен еңбек жолы хақында 3 томдық кітап жарияланды. Жастармен жүздескен журналист Қазбек Құттымұратұлы ғылыми жинақтардың мән мазмұнына тоқталды. 1911 жылдан бастап шыққан қазақ газеті және сол уақытта Қазақстан газеті туралы ақпарат беріп жатыр. Жалпы сол уақытта сол газетте не жарияланды және газетте не туралы айтылды, соның барлығын түсіндіріп жатыр. Бізге бұл өте маңызды ақпарат болып жатыр. Өзім қазақ филологиясында оқығандықтан бұл маған өте қызықты болып жатыр және де алдағы уақытта дипломдық жұмысыма алуыма да бірден бір осы жаңағы іс-шара себепкер болса деймін. Оралдағы рухани жаңғыру музейінің бір бұрышы да қазақ баспасөзінің тарихына арналған. Онда газет беттері мен құжаттардың көшірмесі, басылымдардың шығуына атсалысқан алаш арыстарының суреттері қойылған. Екеуланс Мадияр, Рүстем Ешанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.